Құрметті оқырман, қазақ тіл контентіне өз үлесіңізді қосып, каналыма тіркеліп кетіңіз. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен. Ұят бар жерде абырой төгілмейді. Әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер. Білегіңе сенбе, біліміңе сен. Дос егіз, дұшпан сегіз. Ер мойнында қыларқан шірімес. Білетінің бір тоғыз, білмейтінің 99. Мал сақтама, ар сақта. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Ер дәулеті еңбек. Ат басына күн туса, ауыздығымен су ішер, ер басына күн туса, етегімен су ішер. Қар қылаумен өседі, бала сылаумен өседі. Адал болсаң, арада боласың, арам болсаң, далада қаларсың. Бейнетің қатты болса, татқаның тәтті болар.